Парижде мыңдаған адам ереуілдетіп жатыр. Олар бұл шараны мигранттардың құқын қорғау үшін ұйымдастырған. Басты талабы соғыс пен аштықтың кесірінен туған елдерінен безген адамдарды лайықты қарсы алу. Сонымен бірге олар босқын мәртебесін алу тәртібін анықтайтын Дублин келісім шартын қайта қарауға шақырды. Жиналғандардың пікірінше осы бағытта дұрыс саяси шешімдер қабылдау үшін билік көпшілік алдында арнайы тыңдаулар өткізуі тиіс. Бұл наразылықты ұйымдастыруға француз үкіметі ресми келісім берген, бірақ ереуілге бірде бір шенеунік келмеді. Осында 1 миллион адам келе алады делік. Бұл бүкіл Еуропа халқының 0,2%. Бұл оңшылдар. Оның ішінде ұлттық майдан партиясы айтып жүргендей кәрі құрлықты жаулап алу емес. Ең алдымен мигранттарды лайықты қарсы алу керек. Сосын барып көп жағдайда батыс әлемі кінәлі болып отырған себептермен күресу қажет. Біз Африкадағы жемқорлыққа белшесінен батқан авторитарлық режимді қолдадық. Ауғанстан, Ирак, Ливияға қарумен басып кіру операцияларына қатыстық. Қазір осының бәрінің зардабын тартып отырмыз.